Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде ақпарат, студияда Шерхан Жамбылұлы және сурдо аудармашы Шырын Жанғабыл. Мамырдың 15-ші күні Астанада жалпыұлттық ата-аналар жиналысы өтеді. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметіндегі баспасөз мәслихатында білім және ғылым министрі Ерлан Сағадиев айтты. Сондай-ақ министр гранттарды бөлу кезінде алтын белгі иегерлеріне артықшылық берілмейтін, барлық түлекке тең мүмкіндік жасалатынын жеткізді. Тек балдары бірдей болған жағдайда ғана алтын белгісі барлар басымдыққа ие болады. Былтыр 25% жаңартылған ұлттық бірыңғай тест сұрақтарының биыл тағы да 1/4 өзгертілді. ОБТ-дағы жаңашылдық мен бала тәрбиесіне қатысты өзекті мәселелер алдағы сезімді өтетін жалпыұлттық ата-аналар жиналысында жан-жақты талқыланады. Это уже второе общенациональное родительское собрание. Бұл осымен екінші жиналыс. Өздеріңіз білесіздер, орташа есеппен алғанда жиналыстарға ата-аналардың 10-15% ғана барады. Өткен жылы жалпыұлттық жиналысқа оқушылардың 80%-ның ата-аналары келді. Яғни бұл жақсы көрсеткіш. Биылда осындай деңгейде келеді жоспарлап отырмыз. Осы орайда министрлік атынан барлық жұмыс берушілерден, оның ішінде мемлекеттік органдардан 15 мамырда ата-аналарды ертерек босатуды сұраймыз. Ата-аналар уақытылы мектепке келіп, балалары оқып жүрген білім ордасының өмірімен егжей-тегжейлі танысуы керек. Сонымен қатар бүгінгі брифингте министр мектеп бітірушілердің кешіне қатысты пікір білдірді. Оның айтуынша, мұндай кештерді өткізуге қатысты министрліктің арнайы тұжырымдамасы жоқ. Оны мектептің әкімшілігі мен ата-аналар кеңесі бірігіп шешеді. Ата-аналар бармай, ақша жинамай, бермейм десе, енді олардың арқашанда ресми бөлігіне диплом, аттестат беретін салтанатқа барып, ары қарай енді ешқайда бармай үйге қайтып келуге болады. Оларды ешкім қинамайды. Маңғыстауда қуаттылығы 2 мегаватты күн электр станциясы іске қосылды. Жобаға 1 миллиард 200 миллион теңге жұмсалған. Құрылысы өткен жылы басталған станцияда 10 жергілікті маман қызмет етеді. Күн сәулесінен баламалы энергия алатын станция бұдан былай өңірдегі елді мекендерді қуат көзімен қамтамасыз етпек. Нысанға қажетті жабдықтар мен қондырғылардың 80% отандық өнім. Мамандардың айтуынша, бұл жоба Экспо 2017 көрмесінің жемісі. Жыл соңында Шетпе кентінде де дәл осындай 5 мегаваттық электр станция іске қосылады. Осылайша бірнеше елді мекен мен ауыл электр қуатымен қамтамасыз етіледі. Электростанция позволит приобщить нашим молодым. Осындай электростанция жастарды жаңа технологияға баулуға үйретеді. Яғни, біздің экономика тек қана мұнай өңдеумен ғана шектелмейді. Біз осындай жоба арқылы экологиямызды қорғай аламыз. Бұндай жобалар бұрын Еуропада ғана болатын еді. Енді бізде де жүзеге асып жатыр. Бүгін алаш шырты төл теңгенің алғашқы дизайнерлерінің бірі Тимур Сүлейменовті ақтық сапарға шығарып салды. Әбілхан Қасиев атындағы мемлекеттік өнер мұражайында өткен қаралы жиынға марқұмның туған туыстары мен әріптестері келіп, елеулі естеліктер айтты. Еліміздегі дизайн мектебінің негізін салған сәулетшінің тәуелсіздігіміздің тұғырын бекітуге қосқан үлесі зор, еңбегі ерен. Ол Тараз, Жаңатас және Шымкент қалаларын салудың бас жоспарын әзірлеуге қатысқан. Тимур Сүлейменов 1943 жылы 14 ақпанда оңтүстік Қазақстан облысының Қарабұлақ ауылында өмірге келген. Архитектордың өзі өмірден өткенмен, оның қиялынан туған еңбектері мен ескерткіштері мәңгі жасамақ. Мәселен, солардың ең бастылары Мәскеу қаласындағы Абай ескерткіші мен Алматыдағы тәуелсіздік таңы ескерткіші. Әйгілі архитекторлардың бірі, сәулетшілердің бірі, сәулет өнерінен ескі жасауға оған тең қазір жастардың арасында да жоқ ондай. Ескізге енді ол мұқты. Екеміз барып Москвада Абай атамызға памятник қойдық. Памятник қойдық. Одан кейін осы Талдықорғанда біраз жұмыстар істедік. Хабарымыз жалғастырамыз. Ақтөбе қаласындағы ескі жедел сатыларды жөндеуге 2 миллиард теңге қажет. Бұл жөнде облыстық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасының басшысы Дастан Аманов айтты. Жалпы шаһардағы жедел сатылардың жартысынан көбі жарамсыз. Нақтырақ айтсақ, 149-ы жөндеуді қажет етеді. Ал 22-сін түбегейлі ауыстыру керек. Бұл бір ай бойы қаладағы 300-ге жуық лифтіні тексеріп шыққан комиссияның қорытындысы. Мамандардың айтуынша, жөндеу жұмыстарымен тұрғындардың өздері айналысу керек. Яғни әкімдік лифтілерді ауыстыруға кезең-кезеңмен қаржы бөледі. Тұрғындар оны 7 жыл ішінде қайтаруы тиіс. Мұндай келісім шарт үй тұрғындарының 70% келісім бергенде ғана жүзеге асады. Қазір түсіндіру жұмыстары басталған.
Общая стоимость мероприятий по модернизации или полной замене. Біздің есебіміз бойынша жедел сатыларды жөндеуге және жарамсыздарын ауыстыруға 2 миллиард теңге шамасында қаржы қажет. Биыл ағымдағы жөндеуге жергілікті бюджеттен 40 миллион теңге бөлінді. Оған 6 жедел саты жаңартылды. Алдағы уақытта Ақтөбе қаласының әкімдігі жаңарту жұмыстарына облыстық немесе республикалық бюджеттен қосымша қаражат сұрайтын болады. Естеріңізге салсақ, Ақтөбедегі жедел сатыларды тексеру жұмыстары 28 жастағы тележүргізуші жарамсыз лифтіге қысылып қалып, көз жұмған соң басталған еді. Ол кезде жедел саты механизмдегі автоматика жүйесінің істен шыққандығы анықталды. Тергеу жұмыстары жалғасып жатыр. Петропавлда ескі ағаштарды түбімен қопарып жатқандар көпшіліктің ашу ызасын тудырды. Ағашты кеспеңіздер, оның өмір сүргісі келеді деген өтініш хаттар көбейіп, жұртшылық қала орталығындағы жасыл желектің жойылуына қарсылық білдіруде. Мамандардың сөзінше осы күнге дейін 74 ағаш кесіліп, тағы жүздегеннің бұтақтары қиылған. Ал дендрологтар табиғатқа бұлай қатыгездікпен қарауға болмайды дейді. Әкімдіктегілердің сөзінше кесілген талдардың орнына қарағай, қайың, шырша және тағы да басқа 5000 түп ағаш отырғызылады. Много людей приходят и отзывы положительные. Көп адамдар біздің тірлігімізді қолдап, ескі ағаштың орнына жас көшет отырғызу керек деп алғысын білдіріп жатыр. Әлеуметтік желіде қарсылық танытып жатқандарды да оқыдым. Бірақ жаппай бәрі қарсы шығып жатқан жоқ. Көшеттерді алуға ешқандай да қаражат жұмсалмайды. Тек оны отырғызатын жұмысшыларға, тасымалдайтын техника мен жанар-жағармайға 22 миллион теңге бөлінді. Транспорттық бағылау комитеті биылдан бастап су көлігінде құрылған флотты тексеру, техникалық байқау, өткізу шараларын жеңілдетті. Одан бөлек порт капитаны туралы жаңа ережені бекітті. Кеме қатынасы қауіпсіздігін қамтамасыз ету тұтастай цифрлы жүйеге ауыса бастады. Флотты пайдаланудағы өзгерістер жайлы тілшіміз Болат Аманбаев тарқатады. Ввиду того, что имеется транзитный флот, одна папка казахстанской документации у нас всегда идет, вторая папка российской документации идет. Бұдан былай навигация басталысымен транспорттық бақылау инспекторларында тыным болмай, кеме қатынасы ашық айдынға шығу, апатты болдырмау, флот жұмысын реттеу түгелдей солардың мойнында. Мәселен, бұрын техникалық байқаудан өтпейінше бірде бір су көлігі орнынан қозғалмайтын. Енді кемені техникалық күйін, экипаждың рейске дайындығын инспекторлар өздері келіп тексеріп, тиісті рұқсат құжаттарын береді. Волокита была бумажная, а сейчас это все быстро. Қағаз бастылық уақыт алатын, ал қазір бәрі тез жасалады. Өзен регистріне кемелерді тіркеуден бастап, жүзу құқығына куәлік беруді халыққа қызмет көрсету орталығынан аламыз. Электронды кілтің болса болғаны. Цифрландыру бізге заманауи талаптарға сай жұмыс істеуге жол ашып отыр. Бақылаушы инспекторлық органдардың қызметін жетілдіру үшін биылдан бастап нормативтік актілерге түзету енді. Яғни халықаралық конвенцияларға сай елімізде кеме қатынасы және теңізде жүзу қауіпсіздігі туралы нақты ереже бекіді. Целях сокращения административных барьеров. Мақсат әкімшілік кедергілерді жою, сыбайлас жемқорлық әрекеттерін болдырмау, апатты жағдайлардың алдын алу. Ең бастысы кеме қатынасы саласын жандандыру. Игілікті бастамаларды іске асыру үшін Павлодардағы су көлігі кәсіпорындары Ресейге қарай жол салды. Биылдан бастап Сібір қарағайын тасымалдауға кірісті. Өзен портына орман ағашы соңғы рет 25 жыл бұрын түсірілген екен. Соль уходит ниже по течению, чем... Туз апарамыз. Омбы арқылы өтіп, Ханты-Мансийск жаққа. Ең алыс кеткенде Салихардқа дейін баруға болады. Қазір біздің баржамыздың бірі Омбы қаласында. Екіншісі Омбыдан 200 шақырым жердегі Тара қаласында жүк түсіріп жатыр. Кері қайтқанда қарағай тиеп әкеледі. Бұл дегеніміз кеңестік заманда тоқтап қалған жүк тасымалдау қайта жанданады дегенді білдіреді. Павлодар өзен порты халықаралық бағытта жүк тасымалдап жатқан еліміздегі жалғыз кәсіпорын. Қазір қарт ертіс кемерінен асып жатыр. Яғни биыл өзен соншалықты тартылып, кемелер қайрандап қалады деген қауіп жоқ. Болат Аманбаев, Виталий Галотин, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан. Әлем жаңалықтары. Австралияда ауа райы мың құбылып тұр. Таңертең елдің оңтүстік шығысының бір бөлігінде су тасқыны басталса, екіншісінде қар жауды. Хобарт қаласында үздіксіз жауған нөсерден кейін көшелер көлге айналған. Тасқын әсіресе қаланың орталық бөлігін жайлады. Көліктерді су шайып 13 мыңдай ғимарат электр жарығынсыз отыр. Жолдар жабылды. Guardian газетінің мәлімдеуінше 19 мектеп бір университет жұмысын уақытша тоқтатты. 24 сағатта Хобартқа 130 миллиметр жауын шашын түскен. Ауа райын бақылаушылар нөсердің бүгін тоқтамайтынын ескерді. Бұған қоса жаңа оңтүстік өлісте қар жауып күн суытқан. Ауа райының құбылуына синоптиктердің мәліметінше кешенді төменгі қысым жүйесі ықпал етіп отыр.
Каталонияның экс-басшысы Карлес Пучдемон аймақ үкметінің қайта басқаруға талпынбайды. Ол өз орнына жаңа кандидатураны автономия парламенттің депутаты Ким Торраны ұсынып отыр. Енді бұл үміткерді заң шығарушы кеңестің спикері мақылдауы тиіс. Женералитеттің басшысы бірнеше айдан бері түрлі себептерге байланысты қайта сайланбай отыр. Ал жақында Испанияның конституциялық соты Пучдемонға дауысқа түсуге тыйым салған болатын. Каталонияның бұрынғы лидеріне бүлік шығарды, арандатушылықпен айналысты және бюджет қаражатын ысырап қылды деген айып тағылған. Қазір Пучдемон Германияда жүр. Мұнда ол кепілдікпен және елден кетпеу туралы тілхат бойынша бостандыққа шығарды. Каталонияның жаңа басшысы мамырдың 22-сіне дейін сайлануы тиіс. Сайланбаған жағдайда Мадрид жергілікті парламентті тарату құқығына ие болады. Ал Малайзияда жаңа үкімет құрамы жасақталады. Бейсенбіде ант беріп қызметіне кіріскен премьер-министр Махатхир Мохамад министрлер кабинетінің шағын болатын әрі тек маңызды министрліктер сақталатын мәлімдеді. Малайзияда мамырдың 9-ында өткен жалпыға ортақ сайлауда күтпеген жерден 92 жастағы экс-премьер бастаған оппозициялық Үміт Альянсы коалициясы жеңіске жетті. Мохамад әлемдегі ең кәрі премьер-министр атанып отыр. Ол 1981 жылдан 2003 жылдар аралығындағы Малайзия үкіметін басқарды. Ал елді 61 жыл қатарынан басқарған Барисан Националь немесе Ұлттық Майдан коалициясы жеңіліс тапты. Аталған бірлестікті кезінде Махатхир Мохамадтың өзі басқарған еді. Алайда кейінгі кездер басқарушы коалицияға қатысты коррупциялық дау-дамайлар жиілеп, елде этникалық қарама-қайшылықтар күшейді. Бұл Мохамадтың оппозицияға өтуіне түрткі болған. Малайзиялықтар жаңа биліктің жемқорлыққа қарсы күресті күшейіп, мемлекеттің өркендеуіне апаратын өзгерістер жасайтынына үмітті. Ел жаңалықтары. Шымкентте оңтүстік Қазақстан облысы мен Өзбекстан Республикасы жеңіл өнеркәсіп өнімдерінің көрмесі өтіп жатыр. Көрмеге тоқыма, киім және тері өнімдері, фармацевтика, жиһаз, сувенирлер, спорттық тауарлар мен ойыншықтар шығаратын 60-қа тарта кәсіпорын өнімі шығарылған. Екі күнге созылатын шара екі өңірдің арасындағы сауда-экономикалық байланыстарды нығайтуға бағытталған. Жалпы соңғы жылдары оңтүстік пен Өзбекстан арасындағы алыс-беріс қарыштап өсіп келеді. Былтыр көрші елмен сыртқы тауар айналымы 622 долларға жеткен, яғни 16%-ға өскен. Оның жартысынан көбі импорттық айналым. Бүгінде оңтүстік Қазақстан облысындағы 1000-нан астам кәсіпорын сауда, өнеркәсіп, ауыл шаруашылығы, құрылыс материалдары, медицина және білім саласында көрші ел кәсіпкерлерімен табысты ынтымақтастық орнатып отыр. Ендігі жерде екі жақта сауда-экономикалық байланыстар жаңа сатыға көтерілмек. Биыл біз Өзбекстаннан көп мына посредниктер дейді, мына дистрибьюторларды шақырамыз. Екінші мәселе мына сол жақта семинарлар, тренингтер өткіземіз. Сол жақта үйретіп, оларды қалай сату керек екен. Қазір таңда мына өзімізде Made in Оңтүстік деген парақшамыз бар. Сол жақта өнімдерімізді қазір орналастырып, өзіміз қолымыздан келген мүмкіндіктерді қазір қазір ұйымдастырып жатырмыз. Қосшы ауылы Астана қаласына қосылса да елді мекендегі мәселелер бірден шешіліп кетпейді. Ақмола облысының әкімі Мәлік Мырзалин бүгін осылай деді. Егер Қосшы ауылы қала аумағына кірсе, Қоянды, Талапкер мен Қараөткел тұрғындары да дәл осындай сұрақ көтеруі мүмкін дейді облыс басшысы. Жалпы алғанда өңірде рухани жаңғыру бағдарламасы аясында 10 миллиард 200 миллион теңгеге 117 жоба іске асырылған. Меценаттардың көмегімен бір ғана Целиноград ауданында 2 мектеп пен 2 балабақша бой көтерген. Сондай туризм саласын жетілдіру жолдары қарастырылып жатыр. Өткен жылы біз облыстағы барлық жолдардың 8%-ын жөндедік. Бұл жаман көрсеткіш емес. Егер осындай қарқынмен жұмыс істейтін болсақ, 10-12 жылда жолға қатысты барлық мәселені шешеміз. Былтыр қалааралық жолдарды жөндесек, биыл ауылдарға баса мән беру көзделіп отыр. Бүгін Атырауда Қазақстан Республикасының халық әртісі профессор Ғафиз Есімов атындағы бірінші халықаралық вокалистер сайысы басталды. Үш күнге жалғасатын музыкалық байқауға шет мемлекеттерден қатысушылар арнайы келіп, бақтарын сынауда. Елімізбен қосқанда барлығы 14 жүлдегі үміткер өнерлерін ортаға салып бағуда. Байқау шарты бойынша қатысушылар халық әндері мен әлем композиторларының шығармаларын, сондай-ақ опера жанрында жазылған туындыларды орындап, вокалдық деңгейін жоғары деңгейде көрсетуі тиіс.
Ермек Серкебаев, Бибігүл Төлегеновалардың салып кеткендесі бар. Сол ізбенен, біздің қазір жастар сол ізбенен дайындап жатырмыз. Қазір әншілердің деңгейі өте биік бізде. Халықаралық конкурстың өзі негізінде жас таланттарды ашу ғой. Жас таланттар мүмкіншілігін ашу, бұлардың деңгейін көтеру. Әзірге айтарымыз осы. Келесі ақпарат кешкі 8-де болады. Аман, сау болыңыздар.